Ал жезқазғандық ішкі істер бөлімінің сейфінен жоғалған 4 бірдей тапаншаны тәртіп сақшыларының өздері қолды еткен. Лицензиялық рұқсат беру жүйесімен тылды қамтамасыз ету бөлімінің екі инспекторы бірлесіп Қарағанды облыстық ішкі істер департаментіне жойылуға жіберілген 113 қарудың арасынан 4 табельдік тапаншаны жымқырып қалған. Қазір өз қаруларын өздері ұрлаған полицейлерге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің жеке қауіпсіздік басқармасы арнайы тексеріс жүргізуде.